Анайы көріністерді насихаттайтын басылымдарға түбегейлі тосқауыл болады. Бүгін жоғарғы палата отырысында депутаттар порнографиялық басылымдар айналымы мен оны саудалаудың жолын кесу жөніндегі ратификациялау заңына бірауыздан қолдау білдірді. Бұл құжатқа әлемнің 60 елі қол қойған. Енді ел ішінде порнографиялық сипаттағы материалдарды дайындап, сақтап, жария етумен айналысқандар заң бойынша жазаға тартылады. Сенаторлар сондай-ақ төрелігінің және аралық соттың қызметтерін жетілдіру және құқық қорғау қызметі мәселелері бойынша қолданыстағы заңға өзгерістер енгізу туралы құжатты бірауыздан мақұлдады. Енгізілген түзетулер бойынша құқық қорғау саласына қызметке келген әрбір азамат полиграфологиялық тексеруден өткізіледі. Ол үшін құны 2 миллион теңгеге бағаланатын арнайы жабдық сатып алынуы тиіс. Бірінші деңгейде адамның құқығы, оның денсаулығы, сол үшін біз алуымыз керек іріктеп. Полиграф деген аппарат болады. Сол аппаратты мысалы керек, сатып алу керек, содан кейін оған мамандар керек. Бізде мамандар жоқ, ол мамандарды дайындау керек. Осындай тәжірибе Ресейде бар, Америкада бар, Арменияда бар. Соған жақындатып келе жатырмыз біз.